Малай тілін үйренеміз. Сабақтың тақырыбы пісіру әрекеттері. Sediakan. Dayındау. Masak. Пісіру. Potong. Кесу. Cincang. Турау. Hiris. Тілімдеу. Kupas. Қабығын аршу. Basuh. Жуу. Bilas. Шаю. Keringkan. Кептіру. Rebus. Қайнату. Goreng. Қуыру. Bakar. Пеште пісіру. Panggang. Грильде пісіру. Kukus. Буға пісіру. Kacau. Араластыру. Campur. Араластыру. Tuang. Құю. Tambah. Қосу. Panaskan. Жылыту. Sejukkan. Суыту. Hidangkan. Ұсыну. Rasa. Дәмін көру. Perasakan. Дәмдеу. Toskan. Сүзу. Tutup. Жабу. Cincang. Hidangkan. Kacau. Бұл сөздерді мәңгі есте сақтағыңыз келе ме? Flashcards.com сайтына өтіп, осы және басқа да мыңдаған жинақтарды мүлдем тегін жаттықтырыңыз. Сілтеме сипаттамада.